Сәлем достар, мен бүгін сіздерге осындай прага тортының рецептін ұсынамын. Ең алдымен біз 3 жұмыртқаның үстіне 200 грамм қант салып, әппақ көбік болғанша миксерлап аламыз. Жұмыртқа мен қант осындай әппақ воздушный болып шықты. Енді осының үстіне 1 ас қасық қопсытқыш 150 мл сұйық май құямыз. Одан кейін 200 мл жылы сүт құйып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Тортымыз шоколадный болып шығу үшін 60 грамм какаоны осылай ситадан өткізіп саламыз. Одан кейін жақсылап араластырып аламыз. Енді осының үстіне ситадан өткізіп 250 грамм ұн саламыз. Осындай қамыр шықты бізде, аса қою емес, сұйықта емес. Енді осыны корж қылып пісіреміз. Негізі 3 бөлікке бөліп пісірген дұрыс болады, өйткені бір коржды 3 бірдей бөлікке бөліп алу қиындық туғызады. Ары қарай біз кремін дайындаймыз. Ол үшін 400 мл сүттің үстіне 1 жұмыртқа, 150 грамм қант және 40 грамм какаоны салып араластырамыз. Түйіршіктер қалмауы тиіс. Енді осылардың үстіне 50 грамм кукурузный крахмалды салып араластырамыз. Міндетті түрде кукурузный крахмал болуы тиіс, өйткені картофельный крахмалдан бұндай крем шықпайды. Енді осыны жай отқа қойып, үздіксіз араластырып отырамыз. Біздің креміміз біркелкі шығуы тиіс. Осылай қою болғаннан кейін оттан аламыз және суытып қоямыз. Енді 150 грамм сары майдың үстіне 150 грамм қант салып миксерлап аламыз. Осындай воздушный болып шығады және жаңағы креміміздің екеуінің температурасы теңескенде ғана екеуін араластырып аламыз. Корж дайын болды. Осыны 3 бөлікке бөліп, енді тортты жинаймыз.